Бірінші қызбен қалай кездесу керектігін және де кездесуде қалай сөйлеу керектігін үйрететін боламын. Оған көмектесуге менің Галек досым көмектеседі. Қош келдің, Галек. Қош көрдік. Әдемі күтсің ғой. Қой, братандар, ұят болады. Ей, ешқандай ұят болмайды. Ей, Сен ұят болмайды. образдасың. Братан, Ей, ей, мен сен образдасың ғой. Ей, білсе, ұят болады ғой. Ей, білмейді. Сен еркексің ғой. Сен қыздың образдасың тек қана. Иә, осылай. Қымбат достар, қызға біріншіден ғашық екеніңізді айтпауыңыз керек. Айтсаңыз, тәлпіштен өзінше болып қалады. Сен негізі нормально қызсың, сәл толықтығың болмаса ше. Қой, братандар, ұят болады. Әзіл ғой, әзіл ғой. Содан кейін ауыл кішкентай. Ауыл кішкентай болғаннан кейін бір бірін таниды. Сондықтан да танығаннан кейін жайлап отырып әңгімелескенің жөн. Кет, Ғалия, отыр. Ғалия, дұрыс болып қызсың. Ой, ой, мына қайтып отыр.